Ел аумағында атыс қаруын сақтау мен оны заңсыз алып жүруге қатысты профилактикалық іс-шара өтіп жатыр. Оның аясында 459 азамат құрықталып, 792 қару тәркіледі. Бұл туралы ішкі істер министрлігінің өкілдері айтты. Қаңтар оқиғасы кезінде аңшылық дүкендерден тоналған қару-жарақпен жарылғыш заттар әлі де іздестіріліп жатыр. Бүгінге дейін 266 дана қару табылған. Бірнеше суық қаруды өз еркімен тапсырғандар да бар. Бұл азаматтардың әрекетінде басқа қылмыс белгілері жоқ болса, олар жазадан босатылады, дейді министрлік өкілдері.